Мен саған бір құпия айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келем. Ертегін жақсы көретін Ерсұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болады. Бірақ құпияның құлпы ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткен олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Ұсағай. Оо. Маған шарды алып беріңізші. Бойып жетпей қалды ма? Жетпей тұр. Ендеше сен алақаныңды үш рет соқшы бір-біріне. Бір, екі, үш. Енді қара. Оо. Мә. Міне сенің шарың. Қандай екен шар? Ұнай ма? Ендеше отыра ғой ана жерге. Ал Кәусәр, Ерсұлтан, сендер дайындалдыңдар, мен сендерге шар туралы керемет ертек айтып беремін. Дайынсыңдар ғой? Иә. Yeah. Ал кеттік. Қане? Оп, қандай жарасқан. Әдемі иә? Өте әдемі. Маңдайыңды ашып қойсақ қалай қарайсың? Енді ертек тыңдаймыз. Ах, ерте, ерте, ертеде. Аха, ерте, ерте, ертеде, анау таудың бөктерінде бір ауыл болған екен. Ол ауылда көптеген тұрғындар өмір сүрген. Көп? Иә, ол тұрғындарда бір дәстүр болыпты. Осы сияқты шарға өзінің армандарын бүйтіп жазып сызады екен де, аспанға қарай пуп ұшырып жібереді екен. Бір күні мыңдаған адамдар көшеге армандарын жазуға шығыпты. Оның ішінде Айко деген қыз болады. Сөйтіп, әкесі көк шарға, Айко қызыл шарға армандарын жаза бастайды. Сөйтіп, Айко бүйтіп жаза бастаған кезде чиқ! Жазса чиқ! Ол кім? Бір дауыс шығады. Тиіспе, қыдығың келеді дейді. Сөйтсе, ол сөйлеп тұрған қызыл шар екен. Шар айтады: "Ей, сені қытықтаса жақсы бола ма? Менің қыдығым келіп тұр ғой, күліп тұрғанын көріп тұрсың ғой. Неге менің үстіме жаза бересің? Жазбаш, шимайламашы" дейді. Айко айтады: "Мен сенің үстіңе жазбасам арманымды қалай жазам? Арманым жетпей қалады ғой" дейді. "Сен ендеше өзіңнің арманыңды маған, мені құшақта да құлағыма сыбырлап айт. Мен сенің арманыңды жеткізем" дейді. Айко сұрайды: "Сен менің армандарымды қай жаққа жеткізесің?" "Мен сенің армандарыңды анау бұлттардың арасынан өтем де Құдірет патшалығына барам. Құдірет патшасы армандарыңның бәрін орындап береді" дейді. Сол кезде шарды құшақтайды да, оның арманы мынандай болған екен: "Менің сүйікті шарым, қазір менің анам ауырып жатыр. Үш күн болды көзін ашқан жоқ. Менің арманым анам тезірек оянып, денсаулығы қалпына келіп, ортамызға оралса екен" дейді. "Сен осы арманымды Құдірет патшалығына жеткізші" дейді. Ол арманын тыңдаған кезде шар көзіне жас алады. "Жарайды, мен сенің арманыңды міндетті түрде орындайын. Сен қорықпа, сенің анаң жазылады" дейді де шарды аспанға ұшырып жібереді. Сол күні дауыл соғады. Деп найзағай жарқылдай. Сөйтіп бұлтқа қарай өтейін десе өте алмай, дауыл қайта-қайта шырып жібере береді. Сөйтіп шар әбден қиналады. Дауылмен күреседі. "Мен Айконың арманын орындауым керек қой" деп сонша ұмтылса да, бірақ бәрібір шамасы келмейді. Содан кейін шар айтады өзіне: "Жарайды, бүгінше мен осы жерде күте тұрайын. Ертең таңертең жел мен дауыл басылғаннан кейін мен ұлттың арасымен Құдірет патшалығына тез өтіп кетемін. Сөйтіп Айконың арманын орындайын" дейді. Сөйтіп кішкене ұйықтап алады. Таңертең оянса, аспан ап-ашық, күн жап-жарық. "Енді болды, күн иә әдемі болып тұр. Енді ұшайын" деп ұшайын десе ұша алмайды. Ұшайын десе біреу арқасына ұстап тұрған сияқты.
Жібермейді. Бұлай ұмтылады, бұлай. Бара алмай, әбден қиналады. Бұл не болды екен деп артына қараса, шардың аяғы ағаштың бұтасына ілініп қалған екен. Сөйтіп, жан-жағына қараса, ано жақта бір құрт жатады. Құрт? Иә, құрт. Құрт жатады. Құрттың жатқан жері тура алма ағашының түбі. Шыға алмай жатып, жылайды. Тұрын ол ағашты жұн құрт келеді, өліп қалады ол қызылшар алма деп. Алма деп ойлап қалады, иә? Иә, қызылшар болғаны ен алма деп ойлап қалады ғой, дұрыс. Сөйтіп, құрт шынымен де ерсұлтан айтқандай ағашпен өрмелеп келеді де, бұталарымен бүйтіп барып, шардың мына жағына шығады. Түстейін десе, желінбейді. Шар желінбейді ғой енді, алма сияқты емес қой. Бірақ құрт алма деп ойлап тұр. Сөйтіп, деп көреді, түстей алмай қояды. Бірақ та шардың мына жағынан біреу түстеп жатқан сияқты. Ей, бұл кім деп қараса, сөйтсе, құрт екен. Құрт қайтады. Құрт, сен не істеп тұрсың? Мен саған алма емеспін, тиіспе маған дейді. Сен кімсің? Мен шармын. Сен бұл жерде не істеп тұрсың? Мен Айко деген кішкентай қыздың арманын орындау үшін бұлттан ары қарай өте алмай тұрмын. Құдірет патшалығына жетуім керек. Ал мен болсам мына ағаштың бұталығына байланып тұрмын. Сен маған көмектесші дейді. Құрт айтады. А, сен шынымен де армандарды орындайтын шығарсың ба? Иә, мен армандарды орындаймын. Ал егер мен де өзімнің арманымды айтсам, орындап бересің бе? Иә, егер сен маған көмектессең, мен сенің де арманыңды орындайын дейді. Сенің арманың қандай? Менің арманым, мен көбелек сияқты ұшқым келеді дейді. Сөйтіп, құрт өзінің арманын айтады. Бірақ шарды екеу-екі жақтап, ағаштан босатпақшы болады. Бұлай сүйрейді, бұлай тартады. Құрт пен шар екеу. Бұлай. Барынша амалдап көреді, бірақ шамалары келмейді. Екеу үйткені екеуі де әлсіз. Құрт оң жаққа қараса, аспанда қарға ұшып бара жатыр екен. Қарғаға айтады. Әй, қарға, бергел, қарға, бергел. Не болды сендерге, деп қарға келеді. Бергелші, қарға. Қарға, қараш мына, қызыл шар аспанға ұша алмай тұр. Шар ұшпаса, біздің Айко деген кішкентай бүлдіршіннің арманы орындалмай қалады. Оның анасы ауырып жатыр екен. Сен бізге көмектесші, бізді босатшы мына ағаштан, дейді. Қарға айтады. Ал мен сендерді босатсам, сендер оның есесіне маған не бересіңдер? Мына қызыл шар кез келген жанның арманын орындайды, дейді. Сенің арманың болса, біз оны орындап береміз, дейді. Қарға, шынымен де орындайсыңдар ма, әлде алдап кетесіңдер ме мені? Деп сұрайды. Жоқ, алдамаймыз. Шынымен де орындаймыз. Арманың қандай, дейді? Менің арманым, мен аққу сияқты әппақ болғым келеді, дейді. Екеуі күлет, сен сияқты күлет құртта, деп. Қарға қалай әппақ болады? Құрт та шалмайды ғой, сол сияқты бір-біріне күліп тұрған кезде. Жарайды, егер алдап кетпесең, мен сені босатам. Алдап кетсең, мен сені шоқып-шоқып тістеп жарып жіберем, дейді. Шар айтады, жарайды, мен сені алдамайым, мен сенің арманыңды құдірет патшалығына жеткізем, құдірет патшасына айтам, дейді. Сөйтіп, қарға шарды тұмсығымен босатып жібереді. Бірақ ол шын айтады ма, өтірік айтады? Шын айтады. Шынымен де шар шып-шып, қалықтап барып, бұлттардың арасына кіріп кетеді. Сөйтіп, құдірет патшалығына барады. Құдірет патшалығында қаншама миллиондаған армандар жатыр. Бірақ құдірет патшасы солардың бәрін қарап отырады да. Мына Айко деген қыздың арманы өте маңызды екен. Біз ең бірінші болып осы арманды орындаймыз, дейді де. Пау! Арманын орындайды. Сөйтіп, шар ұшып барады, қайтадан жерге өзінің қасындағы періштелерімен бірге Айконың үйіне барады. Үйіне барса, анасы көзін ашып жатыр екен. Әкесі де Айко да қатты қуанып анасын құшақтайды. Міне, сөйтіп бәрінің арманы орындалады. Ал құрт болса, көбелекке айналып кетеді. Міне, осындай ертек болған екен. Ұнады ма сендерге? Иә. Мына шар сенікі, алақ. Енді ерсұлтан, кішкентай бүлдіршіндерге біз сау бол айтайық, иә? Қайырлы түн тілейік. Сау болыңдар! Осы мен ертегі дәмі, мен келіп көрпеңді жаба, басыңнан сипаймын байып, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты.
Özünde şuma koy bota. Uykuğa bata koy tette. Besik boğup terbesin bolan. Bağıtta aspanga boran. Jab jarık şıldız boğup kökte. Uykunda közetip duran.